адам қараған болу керек. Шалғайда шалғай шеткейде, жонымен жөңкіп таулардың будақтай көшкен бұл кейде. Шывартау менің ауданым, жазында салқын самалы, жұпарын желпік гүлдердің, қаңтарда қысып алады, ораны бұрқау күндердің. Оқушым мені сөкпеші, қайда деп жырын қашықтық, ақынға көптен өкпеші, аймаққа алыс, қасықтық, қасықтық жасық жалынға, қайда өмір сонда қашықтық, қашықтық дала ауылда, қашықтық жырын. Пушкин мен жазды ғой абай, бейне де өртеніп, ойға түстім мен, қашықпын қажап бейнеге, пролог. Өстіп басталатта кетеді, өз 1600 жол, құйылып түсті 4 күнде жаздым. Күндіздің отырам, ұйықтамаймын. Содан әгі жер көкке тимей, социалистік Қазақстанның өмірінде ондай болмаған бас мақала бар ғой, бірінші бет. Мына редакторлар. Соның бірінші бетінен, төртінші бетінен бірақ шығарды. Мынауын күшті көн деп жаңағы Сапар Байжан. Соның бас байғыны алдым. Көп ақындар қатысқан ғой енді. Сол жасырын неменен, Бағымжан. Оның қол аяғын жерге көкке тигізбей орысшаға аударылды. Советский писательден Чубартауский изумруды деп шықты. Бір Шеглов деген сақалы бар ақын келді, бірақ аудармасы енді орташа. Енді сөзімді қысқартқанда, мені Большой театрда өтетін Москваның Слет Молодых Чабанов дейді. 74-ші жылдар енді бұл. Соған шақырылыппын, автор ретінде. Өлеңімнен оқым керек 3-4 шумағым. Көп оқымайсың, 3-4 шумақ деп ескертіп қойды. Орысша жаттап алдым. Келіп отырдым, мына жақта Вознесенский дейтін қайтыс болып кетті бір ақын. Мына жақта Кекеш Роберт. Соның ортасында Роберт айтады, мен дірілдеп отырмын, қорқып отырмын. Бірақ та Брежнев бастаған политбюроның составы келді. Патшаның ложасына. Жұрт дір қол соғып орындарынан тұрып сөйтіп қайтып отырды. Брежнев келіп отырды. Сосын енді бастап кетті ғой енді. Министр сөйледі, онан кейін геройлар сөйледі. Бір уақытта келіп маған Слава представляется. Молодому поэту автору поэма Чубартавский изумруды, посвященный молодым чабанам Чубартавского района Семипалатинской области. Сіз деп дірдіретед, шықтым сақыра. Ана Роберт ай, не бойса, все будет окей. Бәрі дұрыс болады деп отыр. Шықтым, микрофонға келдім, қатып қалдым ей. Не айтатынымды білмеймін. Ана Брежневке қарап бір бәле болды. Сосын есімді жиып алып кеттім. Читатель мой, меня не упрекай о том, что любви нету. Я тороплюсь в один далекий край, обиженный по праву на поэта. Төрт шумақ оның бәрін оқымай ақ қояйын. Енді Брежнев сөйледі. Бірақ кейін соңғы жағынан сөйледі. Соң Брежнев, Леонид Ильич Брежнев, генеральному секретарю ЦК КПСС, деп шығып. Руховодимый, членом Политбюро, КПСС. Первым секретарем, Компартии Казахстана, Димашем Ахметовичем Кунаевым, за короткий срок поднялся на небывалых высот. Я ему поручил довести в Казахстане половину ОС до 50 миллионов. До 50 миллионов. Посмотрите, зеленый базар. Зеленый базар Алматы прямо кричит о богатстве Казахстана. Брежневке сәл ұқсас қой енді, да? Иә, қатты ұқсайды. Сәл. Сөйтіп келеді. Енді қалған салмай ақ қояйын. Асқар Тоқпанов алған ба? Ал бата берейін бе? Батаның алдында мамын жұтып алайыншы. Емет деген бір бәлем бар. О, төбедегі төртеу келсін, арадағы алтау болсын. Мың бір әрекеттен, тұтқилдан, соққан бәлекеттен сақта. О, Құдайым оңдасын, еш қайғыру болмасын. Осы отырған барлық жұрт аман сау болып көк Тәңірі қолдасын. Әмин. Мені бітті.